Біреудің кісісі өлсе, қаралы ол. Қаза көрген жүрегі жаралы ол. Көзінің жасын тыймай жылап жүріп, зарланып, неге әнге салады ол. Абайдың өлеңі, қаралылар көп. Атың өшкіріндет өршіп тұр. Біреу әкесін, біреу анасын, біреу ағасын, біреу бауырын жоғалтып жатыр. Елдің бетке ұстар, үлгі тұтар бірқатар азаматтары да кетті. Алдарынан жарылқасын. Амандықтарыңызды тілеймін, апта жаңалықтарын шолалық сіздермен бірге Гүлжанат Ахмет. Алдымен аңдатпа. Қаралылар көбейді, қаралы тізім өсіп барады. Ел президенті 13 шілдені жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Көксау қоғам дәрменсіз билік. Мемлекет басшысы үкіметке 2 аптада ахуалды жақсартуға тапсырма берді. Дәрі-дәрмек бағасын негізсіз көтергендерге жаза қолданылады. Облыста мониторингтік топ құрылып, үздіксіз рейд жасап жатыр. Ана нұры. Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылында Астана күніне орай орталық саябақ қолданысқа өтті. Үйі бардың күйі бар. Талғар кеген аудандарында 200-ге жуық отбасы шаңырақ алып шаттанды. Он үшінші шілде жалпы ұлттық аза тұту күні болып жарияланды. Пандемияда қайтыс болғандарды еске аламыз. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев аптада тиісті өкімге қол қойды. Коронавирус пен пневмониядан қайтыс болған азаматтардың отбастары мен туыстарына қайғыра көңіл айтты. Елді сабырға шақырды. Біз талай зобалаң мен сынақты бастан өткерген, тарихтың талай дауылына бой бермеген халықпыз. Батыр бабалардың жолын жалғаған, бүгінгі ұрпақта қазіргі қиындыққа төтеп береді деп сенемін. Бәлкім, бұл біздің бірлігімізді байқау үшін берілген сынақ шығар. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, ұйымдаса білсек, бұл сыннан да өтеріміз. Денсаулық зор байлық деген халқымыздың дана сөзінің қадірін білейік. Әр азаматтың амандығы үшін күресейік. Баршаңызға мықты денсаулық, мызғымас береке бірлік тілеймін. Қазақстанда коронавирус өршіп тұрет, пневмония кеп, қос өкпеден қысты. Тосыннан бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы кеше соңғысын ковидтің жаңа формасы деген анықтама берді. Көксау қоғам, дәрменсіз билік, қара жамылған халық. Қаралы тізім күннен күнге өсіп барады. Жетісуда да айдың күннің аманында жер жастанып жатқандар көп. 60-тың асқарына енді шығып еді. Аптада жетісулық белгілі де беделді азамат Алматы облысы әкімінің орынбасары Серікжан Ісләмұлы Бескемпіров өмірден өтті. Ол 1959 жылы Үштөбе қаласында туған. Алматы энергетикалық институтының түлегі. Еңбек жолын Үштөбе ет комбинатынан бастаған. Нарық заманында Темірлан Айдын өндірістік кооперативтеріне жетекшілік етті. 2000 жылдан мемлекеттік қызметте. Қаратал Панфилов аудандарына Текелі қаласына әкім болды. Соңғысында 7 жыл тер төкті. Тоқырау тұралатқан кен қаласының аяқтан тұруына, жаңа альтернативті жобалар жүзеге асырылуына негіз қалады. Жаңа жұмыс орындарын ашты. Моноқалаларды дамыту бағдарламасына жемісті жетекшілік еткен үшін құрмет орденімен марапатталды. 2012 жылы Алматы облыстық мәслихатының хатшысы лауазымына тағайындалды. Артынша іскерлігі еленіп, облыс әкімінің орынбасары қызметіне ауыстырылды. Аймақтағы ең ірі сала агроөнеркәсіп кешенін дамыту сеніп тапсырылды. Ол елбасының тапсырмасына сәйкес облыс әкімімен бірге қант қызылшасын қайта жаңғырту, отандық ақ қант өндірісін дамыту ісіне үлкен үлес қосты. Ерен еңбегі үшін мемлекет басшысының алғысында алды. Ол аяулы перзент, асыл жар, ардақты әке еді. Жары Айбаршын екеуі екі ұл өсіріп, 4 немересі үйді. Тосын қаза барша жетісулықтарды күйзелтіп кетті. Серікжан Ісләмұлының жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ. Алдынан жарылқасын. Мына бір сұхбатты Амандық Ғаббасұлы Серік Ісләмұлы 60 жасқа келгенде беріп еді. Серікжан туралы айтса, екі сөйлемейді, тағы көп сөйлемейді, ол да үлкен қасиет жігіткен. Берген іскерлік жағынан, берген тапсырманды орнымен тым жақсы орындайды.
Мен арғашын жүрген жерінде айтып жүрмін. Сержанмен бірге мынау ауыл шаруашылықты біз өсетіп дамыттық. Қазір көрдіңіз бе? Көлемі де барлық жағынан қандай көтерді. Ел бастап сұрма берді. Мен бір өзім оны ешқашан жасалмайдым. Екі завод іске қосты. Қазіргі кезде 14 мың көлемі жеткізді. 14 мың гектарға. Сержан оның ішінде үлесі өте зор. Ол жағынан қатты құрметтеймін, сыйлаймын. Сол үшін мен тока рахмет айтқым келеді. Рахмет. Аптада Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов те пневмониядан көз жұмды. Қайрат Қажыманұлы 1964 жылы Шығыс Қазақстан облысында туған. Қарағанды мемлекеттік медицина институтының түлегі. Еңбек жолын 1991 жылы бастаған. Іс тәжірибе жинақтай келе 2001 жылы Глубокая аудандық санитариялық эпидемиологиялық станциясының бас дәрігері болды. 2013-2016 жылдар аралығында Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі мемлекеттік санитариялық эпидемиологиялық қадағалау комитетінің Ақмола облысы бойынша департаментінің, Ақмола облысы тұтынушылар құқықтарын қорғау департаментінің басшысы лауазымдарында болды. Кейін Алматы қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы болып тағайындалды. 2019 жылдың мамырынан бастап Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қызметіне ауысты. Сырқаттанғанша корона індетпен күрестің алғашқы шебінде жүрді. Артында үш баласы қалды. Өңір басшысы Амандық Баталып марқұмның отбасына туған туыстарына қайғыра көңіл айтты. Өзінің Facebook парақшасында ол Гиппократ антына берік болып індетпен күрес кезінде көз жұмды деп жазды. Жәнегі жұмыстағы 70%-ға дейін қашықтықта жұмыс істеу керек. Осы жағдайларын бәрін сақтау керек. Өзіңізді, денсаулығыңызды, өзіңіздің өміріңізді сақтау үшін керек. Егер осыны тез сақтап, мына вирустың мына шынжырын үзсек, таралуын, сол кезде біз тезірек өзімізді жазыламыз, карантинде уақытында жабылады. Өмір өткінші. Аптада жетісулықтар Алматы облысының құрметті азаматы Бекен Қасқарбекұлы Ерденіпті де ақтық сапарға шығарып салды. Ол Ақсудың тумасы. 1948 жылы Қарагөз ауылында туған. Семей мал дәрігерлік институтының түлегі. Жастайынан белсенді болған. Комсомол партия құрылымдарында түрлі қызметтер атқарған. 1989 жылы Сарқан ауданындағы Көгөзек совхозына директор болып тағайындалады. Артынша Талдықорған облыстық ауыл шаруашылық басқармасы бастығының орынбасары лауазымына дейін өседі. 1996-2003 жылдар аралығында асыл мал тұқымын асылдандыру орталығы Ашық акционерлік қоғамының президенті болды. 2003 жылдан орталықтың директоры еді. Ол отандық мал тұқымын асылдандыру ісіне үлкен үлес қосқан ғалым. Мал шаруашылығындағы селекциялық жұмыстар тақырыбында жазылған 10-нан аса ғылыми жұмыстардың авторы. Еңбегі елеусіз қалған жоқ. Ол құрмет орденімен марапатталған. Ерен еңбегі үшін және бірнеше мерейтойлық медальдардың иегері. Талдықорған қаласының Алматы облысының құрметті азаматы. Ауыл шаруашылығы саласының үздігі. Қазақстан агроөнеркәсіп кешенінің құрметті еңбеккері. Бекен Қасқарбекұлының жарқын бейнесі елеулі еңбегі ел санасында сақталады. Тіршілік тұтамдап таусылады. Аптада жетісудың бетке ұстар беделді қыздарының бірі Сүлейменова Гүлжиян Мағданқызы 67 жасында кенеттен көз жұмды. Гүлжиян Мағданқызы Павлодар облысының тумасы, бірақ саналы ғұмырының 50 жылға жуығын Алматы облысында өткізді. Ел мен жер мүддесі үшін қызмет атқарды. Қыздар педагогикалық институтының түлегі, еңбек жолын Күрті ауданы Айдарлы орта мектебінде бастаған, өсудің сан сатысынан өткен. 1997-2008 жылдар аралығында Текелі қаласы, Қаратал Панфилов аудандары әкімдерінің орынбасары қызметтерін атқарды. Кейіннен зейнетке шыққанша Алматы облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы лауазымында болды. Еңбегі еленіп, бірқатар мемлекеттік наградалармен марапатталған Алматы облысының құрметті азаматы. Гүлжиян Сүлейменованың қазасына байланысты Алматы облысының әкімі Амандық Баталып, марқұмның отбасына туған туыстары мен әріптес замандастарына қайғырып көңіл айтты. Әлемді дүрліктірген індет санаулы күннің ішінде қаншама елге танымал, жаны жайсаң адамдарды ортамыздан алып кетті.
бүгінде қабырғамызды қайыстырған қайғылы жағдай болып отыр. Жетісу жеріне белгілі де беделді тұлға Гүлжиян Мағданқызы Сүлейменова өмірден өтті. Саналы ғұмырын ел мен жер мүддесіне арнаған ер тұлғалы жан еді. Мемлекеттік саясатты халық арасында насихаттауда ерлермен тең еңбек етті. Идеология саласындағы жұмыстарды ұршықша еріп, саясат сахнасында өзінің бет-бейнесін қалыптастыра білді. Сан-саналы буынның өсуіне игі ықпал етті. Зейнетке шыққан соң да республикалық кәсіпкер журналын ашып, ел тыныс-тірлігіне ақпараттық үлес қосты. Оның өмір жолы еңбекқорлықтың, отаншылдықтың жарқын үлгісі. Марқұмның отбасына, туған туысқандарына, замандастарына қайғырып көңіл айтамын. Алдынан жарылқасын, жаны жәннатта болсын. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов. Қаралы тізім өсіп барады, қаралы күн жарияланды. Ертең жүректі езіп, бүгін түнде мемлекеттік туымыз тағы төмен сүріледі. Деміккен халық, дегбірі қашқан билік. Президент демалыс дегенді ұмытуға шақырды. Үкіметте үлкен отырыс өткізді. Жұмыстарын үлкен сынға алды. Жағдайды түзетуге екі апта мерзім берді. Ашық айтты. Ахуалды оңалта алмаса, Асқар Мамин командасымен отставкаға кетеді. Үкімет жұмысы сын көтермейді, президент пәрмен етеді, қазына қаржы бөледі, десе де қарқ боп жатқан халық жоқ. Эпидемиологиялық ахуал мемлекеттік құрылымның халық сенімінен айырылғанын айқындады. Президент пікірінше кризис әлеуметтік теңсіздікті көрсетті. Мемлекеттік аппарат өкілдерінде тәжірибе, білім, тың бастама, батылдық жоқ. Жаңа бастамаларды жүзеге асыратын тың кадрлер керек, деді мемлекет басшысы. Мемлекеттік аппаратқа білімді, білікті, ой ұшқыр адал мамандар керек. Бізде осындай азаматтар жеткілікті ме? Теперь задумайтесь. Соответствует ли присутствующая здесь команда указанным критериям? Полагаю, члены правительства, акимы трезво оценят свои возможности. Хотя с самокритикой у нас зачастую бывает весьма трудно. И примут решение в пользу, естественно, государства. Өткелде ат ауыстырмайды қазақ, қазір кадр ауыстырып, уақыт жоғалтатын кез емес. Президент үкіметке ренішін жасырмады, десе де қалыптасқан ахуалды екі аптада жақсартуларын талап етті. Соңғы мүмкіндік. Олай болмаған жағдайда үкіметтің осы құрамда жұмыс істеуі туралы нақты мәселе қозғалады. Қасым Жомарт Тоқаев халықтың денсаулығын түрлі эксперимент алаңы еткен денсаулық министрлігіне де сын айтты. Қазақстанда дәрі мен медициналық бұйымдардың көптеген түрін өндіруді жолға қоятын кез келді. Қашанға дейін импорттық дәрілерге тәуелді боламыз. Намысымыз қайда? Өңірлерде ахуалды түсіндіру жұмыстары жеткіліксіз жүргізілуде. Халықты үрей мен қорқыныш билеген. Тіпті олар өздеріне қажет емес дәрілерді де сатып алып жатыр. Адамдар әлеуметтік желідегі әртүрлі күмәнді ақыл кеңестерге құлақ асуда. Кол орталықтардың тәулік бойы қызмет көрсетуін қамтамасыз етіп, жұмысын күшейту керек. Беделді дәрігерлер, телемедицина, телеарна және әлеуметтік желі арқылы емделудің дұрыс жолдарын үйретіп, жүйелі түрде түсіндіруі қажет. Тергеу жүргізу керек. Президент үкіметтің кеңейтілген онлайн отырысында осылай деді. Қысылтаяң шақта халықты сарсаңға салған адамдар мен қиындықтарға кінәлі барлық жауапты тұлға жауапқа тартылуы тиіс. Жіберілген қателіктер мен олқылықтарды анықтайтын арнайы комиссия құру қажет. Бұл комиссия қазіргі ортақ жұмысқа кедергі жасамай, тексеріс жүргізіп, маған ұсыныс беруі керек. Пандемия кезінде өзге салалар ұмыт қалмауы керек. Президент мектептердің алдағы жаңа оқу жылына дайындығын пысықтады. Министрліктің дайындығына күмән келтіретінде жасырған жоқ. Себебі қашықтықта өткен 3-ші және 4-ші 90-да мұғалімдердің 20% үйінде интернет пен компьютер жоқтықтан тиімді оқыту жұмысын жүргізе алмаған. Мектептердің балансындағы 400 мыңнан астам компьютердің тек 40% ғана іске жарады. Бұл әкімдіктер мен министрліктің жұмысының нәтижесі. Әкімдіктер жаңа оқу жылына дереу дайындалып, мектептер мен шегелеген мұқтаж отбасыларды қажетті техникамен жабдықтауға тиіс. Онлайн оқыту ісі отандық оқу ағарту ресурстарының пайда болуына тың серпін берді. Бүгінде 380-нен астам осындай ресурс тегін трафикке қосылды. Бұл жақсы тәжірибе.
2021 жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына жарияланған мораторий аяқталады. Ғарыштан мониторинг жасау барысында осыған дейін мемлекетке игерілмеген 7 миллион гектар жер қайтарылған. Жер шетелдіктерге сатылмайды. Бұл мәселеге енді оралмаймыз. Бірақ агроөнеркәсіп кешенін дамыту үшін инвестиция мен технологияны тартуға тиіспіз. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев экология министріне елді мекендер маңындағы қоқыс үйіндісі мәселесін шешуді тапсырды. Мектептерге экологиялық сауаттылық пәнін енгізу керек деген бастама көтерді. Ел екі ай карантинде отырып табыс азайғанда азық-түліктің қымбаттағанын айтып, жауаптыларды сынға алды. Экономикаға серпін беретін шаралар мен ұсыныстарды мемлекет басшысы өзінің екінші жолдауында айтатын болады. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент телерадио кешенінің көмегімен. Нұрсултан. Сенбі жексенбі шектеу шаралары күшейтілді. Алматы облысында екі күндік қатан карантин жарияланып, өңірдегі базарлар, сауда-саттық нысандары, үлкенді кішілі кәсіпорындар жұмысын тоқтатты. Тіпті қалалық жерлерде қоғамдық көліктер де уақытша тоқтады. Тұрғындарға себепсіз үйден шығуға, табиғат аясында серуендеуге, тынығуға тыйым салынды. Қазір жаз мезгілі, әрі демалыс күндері тірлік қыза түсетіні мәлім. Жергілікті биліктің бұл шешімі қауіпті аурудың таралуын аз да болса тежеуге ұмтылысының бір парасы. Өкінішке қарай, коронавирустың де пневмонияның да таралу шапшаңдығы да ауқымы да көзлестірмей тұр. Сондықтан әркім әлеуметтік жауапкершілікті сезініп, өзіне және жақындарына жан ашып, үйде отырғаны абзал. Бұның шараның басты мақсаты екі күн ішінде облыстағы азаматтардың жүріп-тұрысын тоқтату. Себебі демалыс күндері біз өзіміз байқайтынымыздай ел базарлайды, ел көкке шығады, тәртіп бұзылған жағдайда. Азаматтар қолданыстағы заң нормаларына сәйкес 83 мың теңгеге дейін айыппұл салынатын болады. Ахвалда ақпарлар да күн санап өзгеріп тұр. Өкініштісі, әзірге жақсы жаққа өзгеріс жоқ. Жауаптылар індеттің тез таралуына халықтың салғырттығы да септейді. Жасыратыны жоқ, әлде де қауіпсіздік талаптарына жүрдім бардым қарайтындар бар. Нәтижесінде аптада аймақта жұқтыру көрсеткіші 4,4%-ға жеткен. Бұл туралы шілденің 8-і күні Жетісу телеарнасы арқылы тікелей эфирге шыққан облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов айтты. Жалпы ахуалды таныстырды. Соңғы тәулікте 8 адам коронавирустық инфекция белгіленген стационарға жатқызылған. Жалпы медицина қызметкерлерінің бақылауында 5581 адам. Оның ішінде стационарлық емдеуде 2583, симптомсыз үй бақылауында 895 адам, үй карантинде 2103 адам. Инфекциялық бөлімнің реанимацияда ауыр және өте ауыр жағдайда 41 адам бар. Оның ішінде 15 науқас өкпені жасанды жолмен желдету аппаратында жатыр. Статистикаға сенсек, өңірде 3 адам тәжіндетінен көз жұмыпты. Олар Талдықорған, Ескелді мен Текелі қаласынан. Батыржан Байжұмановтың сөзінше, бүгінде облыста стационарда пневмониямен 2500-ден аса пациент емделіп жатыр. Оның 86-сы ауыр және өте ауыр жағдайда. Өкпені жасанды желдету аппаратына 17 науқас алынған. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге жоғары дейді. Өткен жылы пневмониямен 98 адам қайтыс болса, биыл өкінішке орай 190 адам көз жұмды. Облыста соңғы аптада провизорлық бөлімінен 618 адам емделіп шықты. Жалпы алғанда, күнделікті 150-ден астам адам емделіп шықса, 200-ге жуық науқас емханаға түседі. Ауру асқынған пациенттер санын өсуіне байланысты инфекциялық стационарда соңғы 2 аптада төсек саны 3 есе, яғни 17 стационарлық мекемеде 150-ден 500-ге дейін арттырылды. Батыржан Байжұмановтың айтуынша, пневмониямен ауыратын науқастарды емдеу үшін 31 стационарда төсек саны 1000-нан 3000-ға дейін көбейтілді. Мәселен, Талдықорғанда 300 төсек инфекциялық стационар облысы аурухана базасына ауыстырылды. Тері венерологиялық диспансер базасында 85 провизорлық төсек орны ашылды. Бір айта кетерлігі, бүгіннен бастап облыстық фтизиопульмонология орталығында 120 орынды провизорларға науқастарды қабылдау басталды. Қазіргі уақытта жұқпалы аурулар ауруханасының жүктемесі 56%, провизор 86%. Жалпы стационарда ем алып жатқан адамдардың басым көпшілігі 50 жастан асқан егде азаматтар,
Оның ішінде 90% қан қысымы, жүрек тамыр, қан диабеті, обыр аурулармен ауырғандар. Осыған байланысты, үлкен жастағы адамдарды, созылмалы аурулар бар науқастарды, денсаулықтарына аса жауапты болуға, санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырамыз. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжуман онлайн брифингте тұрғындардың сұрағына да жауап берді. Бірі коронавирус белгілерін анықтайтын тесті қай жерде тапсыруға болатынын сұраса, енді бірі жеке қорғаныш құралдары қаншалықты жеткілікті екенін білді. Бүгінде жалпы халықтың жеке қорғаныс құралдарына жергілікті және республикалық бюджеттен 730 миллион теңге бөлінген. Әзірге бір айға қор бар дейді. Күз айына дейін тағы 588 миллион теңгеге қорғаныш құралдар алынбақ. Ал бір айта кетерлігі, жалпы облыста індетпен 3,5 мыңнан астам медицина қызметкері күресуде. Оның 851-і дәрігер, 2514-і орта және кіші медициналық персонал. Провизорлық бөлімде төсек қорының ұлғаюына байланысты кадрлар жетіспейді. Нақты штат бойынша 156 дәрігер қажет, дейді әкім орынбасары. Елдана Серікбайқызы, Айбек Ақшолақов, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жаны ашымастың қасында басың ауырмасын дейді қазақ. Президент аптада СК фармация жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басқарма төрағасы Шәріп Берікпен әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұловтарды қызметінен кетірді. Кергіп кеткендер еді. Халықта дәрі жоқ, қоймадағы бар дүниені қаңтарып қойғандары қылмыс деп жатыр жұрт. Иә, ауыр жол атанды сынайды, ауыр іс адамды сынайды деген осы. Елбасына күн туған шақта дәрі-дәрмекті тығып сатып, аш көздік танытып жатқандар да бар. Аптада Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қазақстандықтарға бейне үндеу жариялады. Дәрі бағасын негізсіз қымбаттатып, халықтың қалтасын қағу жақсылыққа апармайтындығын ескертті. Керісінше, ауқатты азаматтарды, науқас жандарды жұқпалы індеттен арашалауға шақырды. Халыққа қарайласу қайырлы іс. Дана халқымыз көп тілегі көл болар дейді. Баршаңызды көппен бірге ел игілігі үшін дұға жасап, көбірек салауат пен истиғфар айтуға шақырамыз. Құрметті қауым, асыл дінімізде қажет уақытта қажет көмекті жасау үлкен сауапты амалдардың біріне жатады. Сындарлы сәтте науқас жандарға қажетті дәрі-дәрмекті жеткізіп, алғысын алайық. Дәрі-дәрмектің бағасын қолдан қымбаттатуға жол бермей, жақсылық жасауға асығайық. Ал жұртымызды жұқпалы індеттен арашалап алуға бар күшін жұмсап, жан тәнімен қызмет етіп жүрген ақ халатты абзал жандарға жылы сөзімізді арнап, жігерін оятайық. Мына сынақтан елімізді, отанымызды, балашаға ағайынымызды, көршілерімізді Алла аман сақтап, аман есен өтуді Алла баршамызға нәсіп етсін. Талдықорған дәріханаларында парацетамол, аспирин, цитрамон дәрілері тапшы. Мұнан бөлек сұранысы жоғары препараттарды қымбатқа саудалаған кәсіпкерлерде кездеседі. Дәрі-дәрмектің бағасын негізсіз көтергендермен күресу үшін облыста арнайы мониторинг топ құрылды. Олар дәрілердің бағасын бақылау мақсатында тексеру жүргізуде. Бұл шаһардағы орталық дәріхана. Дәрілер сөрелері босап қалған. Яғни қоғамда сұранысы жоғары дәрі-дәрмектер тапшы. Бірқатар препараттарға қол жеткізе алмай отырғандарына 2 апта болған. Кәсіпкерлердің айтуынша, тапсырыс берген дәрі-дәрмектер фирманың өзінде жоқ. Ал антибиотиктер жеткізілгеннің өзінде дәрілер бекітілген бағамен ғана саудаланады, дейді мамандар. Қазір сұрап отырмыз, мысалы, парацетамол жоқ дейді, аспирин жоқ, жоқ, шынымен де жоқ. Алғымыз келеді. Нету в наличии. Біз енді алатынымыз аптавиктор ғой. Біз енді өзіміз былай қайдан болса солай аламаймыз ғой. У нас свои есть оптовые фирмы, у которых есть лицензия. Біз бәрі лицензиямен істейтін кісілерміз. Анандай дәрі-дәрмек деген өте маңызды, қажетті халыққа енді оны бәрін түсініп отырмыз. Енді бар дәріні біз енді стараемся привозить. Мынау қала орталығындағы арзан дәріханасы. Атына зат сай. Шаһардағы басқа дәріханалармен салыстырғанда ең төменгі баға осында. Комиссия тобы тексеру барысында осыған көз жеткізді. Десе де мұнда адамның температурасын түсіретін антибиотиктер жоқтың қасы. Мұндай тапшылық қаланың барлық дәріханасында байқалады. Яғни шаһар орталығында дәрі іздеген тұрғындардың қарасы қалың.
Мен арнайы Карабулактан Талдоронга келип турмун. Кандай дарыханага барсам да нетрит, парацетамол, аспирин деген препараттар жок. Эки күн бою таппадым. Врач маган рецепт берген, азитромицин, сумамед, зитмак немесе. Издедим, тапкан жокмун. Сосын энди бир апта болду, шынымен де ауырып жүрмүн. Бирок да осы зитмакта, сумаметте башка да азитромицин каламызда жок. Типти интернет боюнча башка казакстандык калалардан издедим, таба алмадым. Себеби елдің бәрі, бүкіл Қазақстан сол интернет аптеканың бәрімен алып атыр да, тек қана таныс арқылы табатын жағдайға жеттік. Сосын перекупщиктер өте көп. Бас ауырып балтыр сыздағандар дәрі іздеп әбігерге түсіп жатыр. Ағайын туыс әріптестер таныстар мүмкіндігінше интернет дәріханадан бөлек әлеуметтік желі арқылы бір-бірімен ақпарат бөлісуде. Дәріхана тізімі мекенжай мен препараттарды алмастыратын дәрілер бойынша елімізде дәрі.кз сайты іске қосылған. Мұндан бөлек телеграмда дәрігерлердің сұрақ-жауап қосымшасы жұмыс істеп тұр. Елдегі эпидемиологиялық ахуал күрделі. Өкінішке қарай осындай сын сәттерде өз пайдасын ойлап, дәр-дәрмек дефицитін тоғызып, бағасын орынсыз көтеріп жатқандар бар. Мұндай келеңсіздіктің жолын кесу үшін облыстық Нұратан партиясы өкілдері, қоғамдық ұйым белсенділері, СЭС мамандары мен антикор орталығының қызметкерлері күш біріктіріп жатыр. Олар мемлекеттік стандарт бойынша бекітілген 60 түрлі дәрі тізімінің бағасын бақылайды. Кейбір дәріханаларда керекті дәрі-дәрмектер жоқтығын байқап отырмыз. Бар болғанмен бұлардың бағалары өте өсіп кеткен. Бұрынғыдай жаңағы 1000 теңгенің төңірегінде болған дәрі-дәрмектердің бағасы қымбаттап кетті, 5000-нан жоғары болып кетті. Сол себептен бүгінгі уақытта біз мобильді группа құрып, мемлекеттік мекеменің өкілдерімен, қоғам белсенділерімен бірге осындай дәріханаларда мониторинг жүргізіп жатырмыз. Тапшы антибиотиктер бағасын негізсіз шарықтатқандар жауапкершілікке тартылады. Ол үшін Набаланс нөміріне хабарласып, сол мекеменің суретін жіберуіңіз шарт. Ол қылық анықталған дәріханасынан хаттама толтырылып, мониторингтік топ тиісті мекемеге хат жолдап, шара қолданады. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Қауіпті індетті ауыздықтауда ақ халаттыларда аянып қалып жатқан жоқ. Бір ғана Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасында пневмониямен түскен 236 науқас емделіп жатыр. Олардың 15-і қазір жансақтау бөлімінде. Әрбірінің өмірін аман алып қалудағы дәрігерлер қызметі дамылсыз. Оңтүстік өңірдегі көпсалалы аурухана. Мұнда келушілер жайғының өзінде де аз емес еді. Соңғы екі аптада тіптен көбейген. Карантинге қарамастан емхана қандай диагноз болсын, науқастарды қабылдауды тоқтатпады. Бас ауырып балтыры сыздаған тұрғындарға ақ халаттылар, терапевт мамандары жазылу арқылы қызмет көрсетуде. Қазіргі күні жалпы 330 адам ем алып жатыр. 250-і өкпе қабынуымен түскен. Біздің көпсалалық клиникалық аурухананың негізгі мақсаты, қай уақытта болса да, қандай науқас түссе де, қандай диагнозбен түссе де, біз көмек беруге дайынбыз. Оның алдында да дайынбыз, қазірде дайынбыз. Соған байланысты қазіргі уақытта пневмония науқастары өте көп түсіп жатыр. Қазіргі таңда біздің клиникада 250 науқас жатыр. Көпсалалы ауруханада індетті ауыздықтауға 700-ден аса дәрігер жұмылдырылған. Олар күн сайын қауіпке қарамастан науқастармен тікелей байланыс орнатып, қызметте жүр. Өзінің де өзгенің де өмірін арашалап қалуда аянып жатқан жоқ. Ақ халаттылардың арасында кейбірі тіпті төтенше жағдай басталғалы үй бетін көрмеген. Қазір біз өзімізді сақтау үшін бізге киім берді провизорныйдан. Сол киімді киіп, қазір біз өзіміздің жұмысымызды атқарып жатырмыз. Менің жұмысым тікелей пациентпен жұмыс істеу, пациент түскен кезде анализ алу, қан система қою. Басында қиынырақ болған, бірақ қазір уже үйрендік. Мұнда науқастарға медициналық көмек негізгі алгоритм бойынша беріліп жатыр. Өкпе қабынуымен түскендер ерекше бақылауда. Олардың алды бүгінде жағдайы жақсарған. Ақ халаттылар қызметіне дән риза. Одышкамен келдім, без сознания. Құдайға шүкір, қазір палатаға шығарып, бүкіл бұл жердегі, бүкіл сотрудник бәріне мың алғыс. Шүкір, дәрі жеткілікті, жағдайымыз жақсы.
барлық палатамызда кислород мен демалып атырмыз. Жағдай жасалған, бәріне мыңда бір шүкір. Қазіргі кезең күрделі, кім-кімге де болсын оңай тимей тұр. Дерттен деген науқаста, ажалмен арпалысқан дәрігерде үрей үстінде. Десе де мамандар халықты дүрбелең жасамауға шақырады. Барынша тәртіпке бағынып, сақтану қажеттігін ескертіп отыр. Жалпы облыста коронавирус инфекциясымен күрес шараларына 3,5 мыңнан астам медицина маманы тартылған. Оның 851-і дәрігер, 2514-і орта және кіші медициналық персонал. Қазір кезде қажеттілік 156 дәрігерді құрайды. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Өмір жеңілімен ауырын, шаттығымен дауылын қатар тосады. Ақын Мұхтар Шахановтың сөзі. Сауығып кетуін тілелік, сырқаттанып жатыр. Ал көрсетпегіміз аптада ашылған жаңа нысандар. Астана күніне орайластырылып, бірнеше қолданысқа берілді. Игілігін ел көргей. Алғашқысы Қарасай ауданында. Ана Нұры, бұл шамалғанда ашылған орталық саябақтың атауы, жетісулықтардың елорда күніне тартуы. Карантин талаптарына сай салтанатты рәсімі шағын болды. Ресми өкілдерден аудан әкімі Жандарбек Далабаев қатысты. Жоба облыс әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асты. Көп игілігіне қызмет етер нысан. Ауылда 21 мың халық бар. Мұндай заманауи жасыл аумақты жастың да, жасамыстың да армандағанына көп болған. Шамалған ауылының тұрғындарының бір арманы орындалып десек болады. Өйткені осы шамалғанда осы парк ашылады, балаларға ойын нелер болады дегенде талай жыл болған. Астана күні құтты осын деген келеді. Бәрінің енді көңіл күйлері осы көктемгі гүлдей болып жүрсін Астанамыздың, халқының бәрі. Жастарымыз аман болсын. Ең басты мақсат жастарымыз. Астанда айбатты жол бастай қайратты, мен жастарға сенемін дейді. Осы жастарымыз мықты болса, жастарымыздың ауызбіршіліктері күшті болса, осындай ауыр сырқау дегенден бәле жаладан аман болсақ, ләйім біз әлі күшті кел мемлекет боламыз. Саябақ жанға дауа, бойға саясилар Шамалған өзені бойында орналасқан. Аумағы 1,5 гектар. Бір мезетте 150-200 адамның серуендеуіне, сергуіне мүмкіндік бар. Ауыл көркіне шырай үстеп, көк желегімен көз қуантып тұрғаны өз алдына. Көктем шыққалы көңілсіз жүрген жұрт бір жадырап қалды. Біздің Шамалған ауылының да бірінші парк ашылып жатыр. Балаларымыз ойнайтын жер болмаған еді, енді қазір балаларымыз ойнайды. Өте қуаныштымыз, бір жылдың көлемінде осы жерді дайындап, жасап берді. Қуантсаң баланы қуант деген, саябақ салынғалы ауыл балалары ашылуын асыға күткен. Мәселен, 3-ші сынып оқушысы Нұрали бұған дейін үй маңында, кейде тас жолдың тар жиегінде ойнайтын. Енді саябақтағы алаңда түрлі спорт түрімен айналыспақ ниетте. Күнде ойнап келеміз енді. Қуаныштымын, осы күніне келіп ойнайым, жаттығам. Саябақтағы спорт алаңы әмбебап. Баланың да, жастардың да жанына қажеттің бәрі бар. Волейбол, баскетбол, шағын футбол алаңдары. Үстел теннисі де іздегенге сұраған. Кішкентай бүлдіршіндер үшін ойын алаңқайы да жасақталған. Астана күніне орай елбасымыздың туған өлкесінде үлкен қуанышты жағдай деуге болады. Бүгін міне ауыл тұрғындарына жалпы алаңы 1,5 гектар жерде осындай Ана Нұры орталық саябағы есігін айқара ашып жатыр. Бұл енді осы елбасының жерлестеріне, ауыл тұрғындарына, қонақтарына үлкен қуаныш, үлкен мереке деуге болады. Іргетас құрылыс мекемесі 2019 жылы бастап, мұны 2020 жылы 2 жылдың ішінде салып бітірді. Ана Нұры саябағы өзен жағасындағы бос алқапқа салынды. Демалыс орнының инфрақұрылымына облыс бюджетінен 460 миллион қаражат бөлінген. Ұтымдылығы айналасында бос жер бар. Аумағын ел қажетінше өсіруге негіз. Жобаға жауаптылар таяу болашақта жасыл аумақты 250 метрге кеңейтуді көздеп отырған көрінеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Елорда күніне орай елеулі шаралар Талғар мен Кеген аудандарында да болды. Бұл қос аудан Астана мерекесін қоныс тойларымен астастырды. Екі ауданда 200-ге тарта отбасы шаңырақ алып шаттанды.
Талғар қаласы ірге кеңітіп келеді. Кереге жайған жаңа ықшамаудан жаңа Талғар деп аталады. Елорда күнінде қарапайым халықтың құт берекесін еселеп, бес қабатты үйдің құрылысы аяқталды. Тұрғын үй кезегінде көп жылдар тұрған отбасыларына беріліп, жергілікті жұртты бір марқайтып тастады. Бір емес, он емес, бір күнде 170 отбасы баспаналы болды. Көп қабатты бұл үйлер нұрлы жер бағдарламасының жемісі. 170 жанияда орта есеппен 700-800 жан бар. Бірі Николай Костюченко. 14 баласы бар. Тұңғышы 22-де, кенжесі 1,5 жаста. Ну, мы жили на квартире. Как бы снимали квартиру, я обращался. Мереке күні баспаналы болып жатырмыз. Өте қуаныштымын. Бұл балаларымның несібесі. Балашағам аман болса екен. Бұл үй бізге құт болып келсін. Ризашылығымды білдіремін. Рахмет сіздерге. Игі іс шаралар керуені кегендіктерде келісті жалғады. Бұл ауданда да қарапайым халықты қуантып, жаңа үйлер қолданысқа берілді. Аудан әкімі Талғат Байеділовтің ақпарынша, бұл мақсатқа 251 миллион теңге бөлінді. Жалпы тұрғын үйді салу үшін жергілікті бюджет есебінен 257 миллион, ал инфрақұрылымын тарту үшін 147 миллион бөлінген 2019 жылы. 2019 жылы құрылыс жұмыстарын Семишоу құрылыс сервисі бастады. 2019 жылы тұрғын үйдің құрылысы толығымен бітіп, биылғы 2020 жылға 67,9 миллион бөлініп, инфрақұрылымы аяқталып, бүгінгі күнде пайдалануға берілгелі жатыр. 15 жылымда елесіңде квартирада жүрдім, үйім жоқ. Осы төрт қызды өсіріп, әлі әрі босағада сөйтіп не алып. Мен рахметіне облыстық басшыларымызға, мына әкім, ауыл әкімімізге, мына әкімшіліктегі балаларымызға өстіп мұқтаждығымды көріп біліп, осындай маған баспана сыйлап жатқаны бір шеті өзім толқыпта тұрмын, қуантта тұрмын. Не деймін енді, осы мәңгілік бала шағама бұйырған өзімнің осы үйім болсын, қуанышым көп болсын. Осы басшыларыма, балаларыма рахмет, өстіп мені ескеріп осындай баспана беріп жатқанына. Мыңда бір рахмет. 15 баспана 15 отбасының қуанышы, нұрлы жер бағдарламасының жемісі. Жалпы қоныс тойларының Астана күнімен тұспа-тұс келуін кегендіктер жақсыға жорыды. Шалғайдағы ауылдың аудан орталығы мәртебесін қайта алғанына көп болған жоқ. Бұл өсіп өркендеу кезеңінің басы, баянды боларына сенімді. Сөз соңында және бір жағымды жаңалық. Алматы облысының әкімі Амандық Ғаббасұлы баталып сауығып ауруханадан шықты. Алдағы аптада бұйыртса жұмысқа шығады. Көп естіп қуанып жатыр. Ел бастаған азаматтар аман болсын. Бүгінше осы назарларыңызға рахмет. Індеттен аман шығуға нәсіп етсін. Сақ болалық, сау болалық. Жексенбіде жүздескенше.